ұлылар жолы олардың әр бірінің істеп кеткен ерліктері һәм дөретушілік өмірі бүгінгі жас әулетлар келешегі үшін дұрыс бағдар беруде орны кіреулі бердақ атындағы қарақалпақ мемлекетілік тарихы мамлекетлік музейінде ұлы бабалар әулетларымыз атамасында әдеби кеше болып өтті оған жазушы һәм шайырлар жоғары оқу орындарынан студенттер қала һәм район мектептерінен ұстаз оқытушылар қатынасты сөз басын музей директоры Шаргүл пайзуллаева баслап берді жеткіншек газетасының жуаплы редакторы дариха бниязовада давам еттірді ол өз сөзінде газетаның 90 жылық басып өткен жолы өткен дәуірлерде да газета тиражы 45 бес данаға жеткені хаққында айтар екен бүгінгі жастарымыз оқушыларымыз сұрмысында да бұл баспаның қызметі оның тәрбиялық ахметінің балаларға рухи жақтан озық ойлы һәм пікірлеу қабілетін rivojlандыруда айрықша орны хақында тоқталды газетада бүгінгі күнге шекем белгілі жазушы шайырлар өз дөретушілігіменен ібратлы із әлбетте бұл жерде ә, сот арада оқып жатырған студент жастар үшін хәм сол араға қызыққан оқушыларымызды жәмлеп Азыр бір қатар ұстазар, жасылығын апаларымыз, сол жеткеншек қазисясынан келген мималар, басқа да мималарымыз өзінің бабалары ғаққындағы қызықлы уақияларды айтып беріп атыпды. Әлбетті жасыларымыз үшін өзіп кетірің өз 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 бұл өз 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 пайдасын тигізеді деп ойлаймыз haм қандай да бір студенттерімізге жастарымызға бұл түрткі болады haм тәлім һәм тәрбие бір сабақ болады деп ойлаймыз сонымен біргелікте с кешесінде біздердің жырауларымыз хақында бақсыларымыз хақында сол сақтанып жатырған қарақалпақ фольклорының дәстүрлі жиырма томдығы ham қазіргі жүз томдығы хақындағы фольклорды жинаушылар атқарушылар сол жырау бақсыларымыз хақында Таслыпқы су қорықпадан бастап, соппасы, сұражырау, жеңің жирау, амбелдан қарап кеятырған жирауларымыз, хам Ахмет Бақсыдан басталған бақсылар авлодтары мектептері хақында бір қатар саубетеліс ұшрасу кешесі болып өтті. Әлбетте, бұл ішрасу сотарода оқып отырған студенттер үшін, хам сотарода оқыған жас олар үшін да бір мотивация, һәм келешекте өздеріне бір қандай да бір түрткі пайдасы тиетін бір ұшрасу болады. сондай ақ әдеби кешеге қатынасқан оқушылар арасында шығармашылық таңдаулары шөркеместірілді таңлау жеңімпаздарына мақтау жарлықлары тапсырылды Қаршындау, біз ұлы ата бабалар әулатларымыз бір елдің hәр бір мамлекеттің һәм халықтың өзі сүйген шығармаларын жақсы көріп оқитұғын жазушы шайырлары бар қазақ рус өзбек қарақалпақ қырғыз сияқты халықтардың шайырлары бар қарақалпақ шайырларынан жазушыларынан бердақ қарғабайұлы ажинияз күнхожа ыбрайым берген төлепберген қайбергенов Амет Чамратып сияқты жазушы шайырларды білемін Хам олардың шығармаларына дөреткен менетлеріне айрықша көзқараспенен қараймын біз жастардың вазипасы бұл ұлы инсанлардың дөреткерлерін абайлап сақлап, кейінгі аулатқа жеткеріп беру бүгін үлім техниканың рivoжланған әсірінде жасар екенбіз бір жастың жүрегінде мен ұлы инсандардың ауладыман деген үлкен мақтаныш сезімдері болуы керек олардың бұдайы қызметтері хешқашан өзгермейді ham дүние бар ұлы qadірі baland бо'лып ұы береді бүгінгі өткерілген кешеден жұма шығарған халда біздер өткендегі ата бабаларымыздың шығармаларын тек бүгінгі жастарға емес келешек жастарға шекем жеткіріп баруымыз керектігін ұқтырып барамыз біздер болашақ тәрбиешылар келешекте тәрбиялайтұғын балаларымызды хәр тараплеме жетік баркамал шахс қылып тәрбиеялауымыз үшін ең алдыменен өткендегі сол бердақ әжнияз күнқожа бахар ғани сияқты ата бабаларымыздың шығармаларыменен жақыннан таныстырып оларға түсінікілер беріп баруымыз керек 12-ші әсірдегі суфизм тәлиматының уәкіллерінің бірі болған Сулайман Бақырғани бір жылда хорезмнің Бақырған ауылында толады. Сулайман Бақырғани қожа ахмет яссауидің шәкірттерінің бірі саналады Сулайман Бақырғанидың қосылары қыпшақ диалектінде жазылған үшін халық сөйлеу тіліне жүді жақын есаптан ham оны өзлестіру жuа мысалы үшін hәр кімді көрсең қадір біл әр түніңді қыдыр біл дейді бұл арқалы адамдардың ешқашан бір бірін үстін қоймауы хәммеменен теңдей болуы сөзлерді өз орында қолданылуы айтылады ал әр түніңді қыдыр біл дегенде болса адам әр күні таңда емін еркін өзілігінен оянып бұл күнге шүкіршілік етіп жасауы әр түнін қыдыр білу айтылған музейге келген оқушы жасылар әдебе кешеден үлкен тәсірлер алумен бірге ұлы бабалардың даналық пікірлерін үйренді бердақ бабамыз жүрегінде жалын болған адалатлық өмірде шыңлықты жырлап жасаушы оның ілһам таресінде бар құлла теңдей өлшеніп ешбір сөзін артық я кем деместен бақалай алған классик шайыр Жыллар өтеді дәуірлер алмасады бүгінгі жас ертеңгі кексе әулетлар қатарына қосылады әлбетте бұл өмірдің нызамды құбылысы ал сонша әсірлер өтсе де ұлылар жаратып кеткен ерліклері һәм ажайып түрденалары біз үшін мәңгілік нұр таратушы құяш мысалы жарқырап тура жол көрсетіп бара береді бізде өз нәубетінде өткендер менетлерін зертлеп үйренуіміз һәм қастерлеуіміз керек